Bismillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ve men tebi'ahu ve men vela, emme ba'du, esselamu aleykum kurmetli cemaat. Ta'limul muteallim kitabı boyunca sabahımızda jalgastırıp, bugün faslun fi niyeti fi halit ta'allum takırıbına keldik. İlim alu kezindegi niyet baba, niyet bölümü. İlim talap etken adam, міндетті түрде ниетпен бастау керек. Енді оның ниеті қандай болу керек? Жалпы ниет деген бұл барлық нәрсенің негізі болып табылады. Еш нәрсені адам ниетсіз жасамайды. Мешітке келсек, ниетпен келеміз. Жұмысқа барсақ, ниетпен барамыз. Тамақ ішейін деп жатсақ, оған да ниеттенеміз. Яғни ниет деген тұрып арнайы мен ниет еттім, тамақ ішуге, қолыма қасық алдым деген сөздерді айту емес. Ниет деген жалпы мағынада ол адамның жүрегінде не істейін деп жатқандығын білуі. Осы араб тілінде ниет деп аталады. Яғни сіз қандай да бір жұмыс тірлікте жасайын деп жатқан кезде соны біліп тұрасыз өзіңіздің не істейін деп жатқаныңызды. Осы іштегі білім сіздің ниетіңіз болып табылады. Мешітке келген кезінде неліктен ниетті тілменен айту қажеттілігі жоқ? Себебі мешітке келе жатып сіз мен асыр намазын оқуға бара жатырмын. Дәрет алайын деп жатқаннан бастап, азанның дауысын естігеннен бастап асыр кірді. Асырға дәрет алуым керек, асырды оқуым керек деген ниет тұрады. Демек ниет бүкіл нәрсенің негізі, бүкіл амалдың, сәрекеттің негізі болып табылады екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам хадисінде иннамал а'малу бинният деген, расында амалдардың барлығы ниетпен деген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам тағы бір хадисінде қаншама амалдар бар бұл өмірде. Оның кейпі, суреті дүниелік амалдар болып көрінеді. Дүниелік амалдар болып көрінеді. Бірақ ниеттің көркемдігінен, дұрыс ниет жасағандығынан ол ахиреттік амалға айналып кетеді деген. Және де қаншама амалдар бар, суреті ахиреттік амалдардың суретіндей. Бірақ ниеттің нашарлығынан ол дүниелік амалдарға айналып кетеді деген. Яғни ұйықтайын деп жатып адам ниеттенсе, мен тұрғаннан кейін жаңа күшпенен Аллаға құлшылық қыламын. Жаңа күшпенен Құран оқимын. Жаңа күшпенен намаз оқимын. Немесе жаңа күшпенен құрылысқа кірісемін. Жаңа күшпенен нәпақа табу жолына бастаймын. Өзімнің жанұямды адал жолменен бағып қағу үшін. Деген ниетті жасайтын болса, ұйқы деген ахиреттік, яғни шариғатымызда бір құлшылық емес қой бұл. Ойқы деген адамның өзіне жеке қажетті осы дүниелік амал. Бірақ сол дүниелік амалды жасайтын кезінде ниеті ахиреттік амал үшін болатын болса, онда ойқысының өзі не болып кетеді? Ғибадат болып кетеді екен. Дәл сол секілді тамақ та, дәл сол секілді басқа да дүниелік амалдар. Және де кім намаз оқиын деп жатып, адамдар мені көрсін, мен қалай керемет намаз оқимын. Мен ұзағынан оқимын, мен керемет әуендетіп оқимын. Маған адамдар, мені адамдар көріп, маған мақтау айтсын деген ниетпен ахиреттік құлшылықты дүниелік ниетке айналдырып жіберетін болса, ниеті нашарласа, онда әлгі ахиреттік амал дүниелік амалға айналып кетеді. Ахиретте оның ешбір сауабы да үлесі де қалмайды. Демек, жаңа ниет бүкіл амалдың негізі деген сөзіміз бұл қағида екен. Ниетіңіз қандай болады, амалыңыз сол ниетіңізге ереді. Енді ілім талап етуші адам ілім алатын кезінде ең бірінші Алланың разылығын үміт ету керек. Соған ниет ету керек. Алланың разылығы. Мен бұл ілімді не үшін алып жатырмын деген сұрақ қойса өзіне, өзі жауап беру керек, мен бұл ілімді Алланың разылығы үшін алып жатырмын. Бұл біріншісі. Екіншісі, енді әрине Алланың разылығы үшін алынған ілім, ол ахиретті үміт етіп алынған ілім деген сөз.
Екіншісі өзіндегі надандықты жою үшін, кетіру үшін. Мен білмеймін көп нәрсені. Осы білмейтіндігімді жою үшін мен білім алуым керек. Деп өзіні өзі үшін ниет жасау керек. Одан кейін айналасындағы қалған адамдардың надандығын жою үшін ниеттену керек. Дәрежемен келе жатырмыз, деңгеймен келе жатырмыз. Үш, төртіншісі болатын болса, дінді тірілтіп, ислам діні жер бетінде өмір сүруін жалғастыруы үшін алуы керек. Яғни, біріншісі Алланың разылығы үшін дедік. Еш нәрсе үшін емес, бірінші ниетімізді тазалап аламыз, Алланың разылығы үшін ғана. Маған еш нәрсе қажет емес бұл өлімді алғаннан. Алла разы болса болды менен. Екінші, бұдан бұл ниетті жасағанымыздан кейін, енді мен наданмын ғой, мен білімсізбін ғой. Алланың разылығына мен білмен жетуім керек. Деп, соны не істеу керек? Ниеттену керек. Одан кейін барып, енді өзімнен артылса, айналамдағыларға пайда тигізейін. Балама айтайын, әкеме айтайын, анама айтайын, қарындасыма айтайын, ағайын, туысыма айтайын, көрші қолаңыма, жора жолдасыма, осыларының барлығын ілімменен дінге шақырайын. Одан кейін барып, енді осы айналамыздық пайдамыз тиіп жатса, одан кейін енді ислам діні не қылу үшін, тірілу үшін, күшею үшін, ислам діні өзінің өмірін жалғастыру үшін, қандай да бір сырттан күмән кіргізетіндер, түрлі жаман пиғылдарменен келіп, ислам дінін бұзғысы келетіндерге мен жауап беруім керек. Өзімнің дінімді қорғап қалуым керек. Деген ниетке көшуіне болады. Ал қарасаңыздар, Алланың разылығы үшін деген кезде мен ешкім үшін алып жатқан жоқпын. Яғни, мен осы іліммен ертең барып, бір жерде жұмыс істеймін, ол жерде нәпақа табам. Мен бұл алған ілімді өзімнің жаңағы өз-өзімді қоректендіруім үшін, азықтандыруым үшін, мал табуым үшін, абырой табуым үшін, адамдардың алдында мақталу болу үшін деген ниет жоқ. Мен Алла разылығы үшін алам. Басқа маған ешкім қажет емес, ештеңке қажет емес деген ниет болу керек. Енді осыдан артылса, адам одан кейін не істейді? Енді өз-өзін туралауды бастайды. Одан кейін айналасын туралауды бастайды, дұрыстауды. Онан кейін барып, бүкіл ислам дініне қызмет етуді бастайды. Ал осы кезеңдерде, осы деңгейлердің әрқайсысы өзіне жараса ілімді талап етеді. Алла разылығы үшін деген, ол аз-маз ілім болса да Алла разылығы үшін. Бір сүре жаттасақ та, екі сүре жаттасақ та, онан кейін өзімнің надандығымды кетіру үшін деген кезінде одан ілімді ауқайтуымыз, көбейтуіміз керек болады. Намаз қалай үйренуім керек, қателессем не істеймін, ораза қалай ұстауым керек, аузым ашылып кетсе не істеймін. Одан кейін өзгеге үйретуге келген кезінде одан да көбірек ілім алуыңыз керек болады. Өйткені ол сұрақ қояды, сіз оған жауап беруіңіз керек. Ал енді ислам дініне қызмет қылам десеңіз, ол тіптен ауқымды ілім алу керек болады. Себебі мына жақтан христиан келеді, мына жақтан атеист келеді, мына жақтан философ келеді, мына жақтан тәңіршілдер келеді, мына жақтан өтірік сопылар келеді, мына жақтан уахабилер келеді, мына жақтан пәлен түген таусылмайды ешқашанда. Солардың барлығына өздеріне жараса жауап беретіндей адамда ілім болу керек. Ол Құраннан, ол хадистен, ол ақылдан, ол ғалымдардың сөздерінен, ол тарихтан, ол тәпсірден. Бұның барлығы үлкен ілімді талап етеді екен. Және де ең тағы бір нәрсе, зүхуд дегеніміз, тақуалық дегеніміз, бұл ілім надандықпенен болмайды ешқашанда. Ешқашанда адам тақуалыққа надандықпен жете алмайды. Егер де адам ілімсіз тақуа болам десе, бұл соқыр тақуалық деп аталады. Және де адам ілімсіз зүхуд жасаймын десе, бұл адам еш уақытта оған қол жеткізе алмайды. Зүхуд дегеніміз не дедік? Дүниені жүректе емес, қолда ұстау, жүректі иманға беру. Жүрекке дүниені кіргізбеу. Осындай дәрежеге жетем десе, бұл адам ілімсіз жете алмайды. Және де тақуалық жасаймын десе, ол адам еш қашанда ілімсіз тақуалық жасай алмайды. Қай кезде Алладан қалай қорқуым керек, қалай тәуекел етуім керек, қалай сабырлық жасауым керек, ол адам еш уақытта
Не қыла алмайсыз? Тақуалық жасамайтын кезде тақуалық жасап кетеді, тақуалық жасайтын кезде тақуалық жасай алмай қалады. Яғни, әр нәрсені өзінің орнына қоя алмайды. Одан кейін, осы бұл ілімді алу кезіндегі ниеті. Қосымша ниет Алла Тағалаға шүкір етуді ниет ету керек. Неліктен? Не үшін десе, ақыл берген үшін, және де денсаулық берген үшін. Адам ілім алу үшін не керек? Дені сау болу керек, және де ақыл керек оған. Дені сау емес адам қазір сабағымызға қатыса алмайды. Және де ақылы түбегейлі жоқ адам, яғни тума немесе ақылын жоғалтқан қандай да бір соққы тиіп, ақылынан айырылған, адасқан адам сабағымызға қатыса алмайды. Бұл мәселелерді түсіне алмайды. Ал бұндай терең мағыналарды, мағлұматтарды, мәселелерді түсіну үшін адамға өте терең ақыл ой керек. Енді сол ақыл ойды беріп жатқан Алла Тағалаға шүкірді де ниеттеніп қоюымыз керек. Әр сабағымызға келген кезімізде Алла маған шүкір, бірінші денсаулық бердің осы жерге келуіме, өз аяғымменен, өз қолыммен жетіп келдім. Және де Алла Тағала осы сабаққа келіп түсінуім үшін маған ақыл бердің. Аллаға саған сансыз мақтаулар, шүкірлер болсын деп, әр сабаққа келген сайын осы нәрсені ұмытпауымыз керек екен. Осы нәрсені ниеттеніп отыруымыз, жүруіміз керек екен. Адамдарды өзіне қаратуды еш уақытта ниеттенбеу керек. Бұл өте қиын нәрсе. Ойламаңыздар, имамдар, ұстаздар жаңағы жұмыстары жеңіл деп. Бұл өте қиын нәрсе. Себебі адамдардың барлығы қарап отырған кезде, тыңдап отырған кезде адамға өз-өзіне таңғалу деген нәрсе келуі мүмкін. Мә, мен не деген адамдарды тыңдатып отырмын? Аузыма қаратып отырмын. Ашсам алақанымда, жұмсам жұдырығымда деп кетуі мүмкін. Алла сақтасын. Бұл өте қауіпті нәрсе. Және де адамдардың мақтауына, адамдардың сый-сияпатына, адамдардың тыңдауына, барлығына адам үйреніп қалуы мүмкін. Құштар болып қалуы мүмкін. Ниет өзгереді. Бұндай кезде адам өз-өзін ұстап отыру өте қиын нәрсе. Ең тынышы шәкірт болған. Ең рахаты шәкірт болған. Ұстаздық деген нәрсе өте оңай нәрсе емес, өте қиын нәрсе. Себебі айтқан нәрсеңе өзің амал ету керексің. Оны менен қатар айтып жатқан кезде ниетті Алла разылығы үшін ұстап отыру, сақтап отыру бұл өте қиын нәрсе. Себебі екі жүзділік деген нәрсе, кібірлік деген нәрсе, көрер көзге жасап қою деген нәрсе, бұлардың барлығы қараңғы түнде, қараңғы тастың үстінде қара құмырсқа жүріп баратқандай адамның жүрегіне байқаусыз кіріп кететін дүниелер. Бұдан сақтанып отыру өте қиын. Сондықтан да ілім алар кезден бастап адам өз-өзін істеу керек, қамшылау керек. Мен адамдарды бетім өзіме қарату үшін емес. Және де дүние жинау үшін емес. Ілімді дүние жинау үшін алып жатқан жоқпыз. Біз қазір қандай ілім жайында айтып жатырмыз? Діни ілім жөнінде айтып жатырмыз. Енді бір ілімдер болады. Ол ілімдерді алған кезде адамның ниеті дүние жинау. Ол дұрыс. Мен мынаны ілім алам, осы ілім ертең мені асырайды. Бұл дұрыс нәрсе. Құрылыс. Өз жердегі ниетіңіз ақша табу, бірінші. Және де ол ниетті жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не деді? Дүниелік амалдар бар, сүреті. Бірақ ахиреттік амалға айналып кеткен. Құрылыс жасап жатқанның өзінде осы құрылыстың ішінде салихалы адамдар тұрсын, мұсылмандар тұрсын. Мен жақсылап салып берейін осы құрылысты. Немесе мен жақсылап емдеп жіберейін осы адамды, ауырмасын. Аллаға сау денсаулығы менен құлшылық қылсын деген жақсы қандай да ниетті адам, қандай да іс-әрекетті жасамаса да, салихалы ниетпен жасайтын болса, ол сөзсіз Алла үшін болып тұрады. Және де адам сұлтанның алдында неге атаққа, абыройға, марапатқа ие болу үшін ілім алмау керек дейді. Мынау кітаптың басында
Және де басқа басқа кітаптарда да ғалымдарымыз айтады. Ертедегі ғалымдар болған кезде, ертедегі адамдар фик ілімін алатын болған. Не үшін десеңіздер, sultanның алдында, о кезде енді sultan деп аталады, патшаның алдында жанында болып адамдарға пәтуа шығару үшін, яғни қазы болу үшін, қади дейді ғой, әкім болу үшін, хаким, қади, қазы болу үшін. Ол уақытта кәдімгі мемлекеттен айлық төленетін болған, қазіргі жоғарғы сот секілді. Сот дейміз ғой, судья. Соның тірлігін кезінде кәдімгі шариғатпен атқаратын болған. Сол соның өзінде адамдар шариғатпен үкім шығарып беріп жатса да, бірақ ниеттері не болып кеткен? Мен султанның жанында отырам. Қандай да бір мәселе болатын болса, султан менен сұрайды пәтуасын, мен пәтуасын беріп отырам. Жоғарғы сот. Ақиданы болатын болса, адамдар жаңағы өзге діндермен, адасқан топтарменен пікір таласып, соларды жеңіп, султанның алдынан қолынан марапатқа, сый-сияпатқа ие болу үшін алатын болады. Бұл әр уақытта қалмайтын мәселе. Адамға жағымпаздану, дүние үшін тірлік жасау, атақ абырой үшін, мансап үшін қимылдау, бұл еш уақытта қалып кетпейді. Бұл жүре беретін дүние. Бір кезеңдерде бұл күшеюі мүмкін. Бір кезеңдерде әлсіреуі мүмкін, бірақ еш уақытта адамдардың қатарынан қалып кетпейді. Имам Мұхаммед былай деген, бүкіл адамдар менің құлдарым болатын болса, олардың барлығын азат етіп жіберетін едім деген. Және де олардың үстінен басшылықты, олардың үстіндегі менің өзімнің басшылығымдан мен бас тартар едім деген. Яғни, бұл жерде бұл ғалымдар өз заманында өте ұлы ғалымдар болған. Өте ұлы. Біз ондай ғалымдарды қазір бұл заманда таппаймыз да, көрмейміз де. Бұлардың атағы тұрған жерлерінен бүкіл ислам әлеміне тараған ғалымдар. Бүкіл ислам әлемі таниды. Ислам әлемі былай тұрсын, басқа грек философтары, атеистер, христиандар, яхудилер, мәжусилер бәрі танитын болған. Христиандар келетін болған. Ана жақтан философтар келетін болған. Пәлен ғалым деген бар, сомен барып сөз таластырайық, пікір таластырайық. Деп арнайы келетін болған. Сапар шегіп. Сондай ғалымдар болған. Бүкіл, яғни аты әлемге тараған. Сонда бұл ғалымдар не деп жатыр? Егер де бүкіл адамзат менің құлым болатын болса, құлдарым болатын болса, олардың бәрін босататын емді, басшылықтан бас тартатын емді. Сондай деңгейдегі адамдар болған. Қазір терісінше, бәрі мені тыңдаса екен, менің атым шықса екен, менің сөзім сөз болса, қалғандарының сөзі жер болса екен. Деген ниетте көпшілік осындай ниетке беріліп кетеді. Кімде кім ілімнің ләзәтін татса, шынайы ілімнің ләзәтін татса, амалдың ләзәтін татса, сол ілімге амал етудің ләзәтін тататын болса, онда ол адамдардың қолындағы нәрсеге еш уақытта қызықпайды дейді. Еш уақытта қызықпайды. Себебі бұл ілімді де, ілімге амал жасауды да бұзатын нәрсе. Келеміз. Имам Әжәл, Устаз Қауамуддин, Хаммад ибн Ибрахим, ибн Исмаил, Ас-Саффар, Ансари деген ғалым, бұл Хаммад, кімнің? Имам Абу Ханифаның ұстазы тікелей. Имам Абу Ханифаға жаңа неғылған, айтып тұрған Имам Абу Ханифа жазған. Кімде кім ілімді ақырет үшін алатын болса, онда тура жол менен үлкен неге жетті дейді? Үлкен сый-сияпатқа жетті дейді. Яғни оған тура жол ашылды. Ол сол тура жол ашылып, үлкен сый-сияпатқа жетті. Ол сый-сияпат не? Алланың разылығы және де жәннат. Ал енді адамдардың қолындағы нәрсеге жетем деп
ilimde talep etken adam kasiretke ışıradı deydi. Bunu ölen şumağımın yazgan Arapça. Yendi bırak bir ne var bir yerde bir nüans degen ne deydi kazıkça. Bir mesele var da. Ol mesele bulay. Jağı adamlarda jaksılıkka şağırıp jamandıktan tıyu üşün ki bir gezde bir abroy, bir atak, bir mansap kerek bulat. Mısalı bizden künümüzdegi mesele. Siz adamların aldan şıgıp bir nersen aytuğunuz üşün kolunuzda hazır ne bol gürük? Diplom bol gürük. Mına okudu, kuelik bol gürük. Şahada. Mına pelin osunay nersen okkan, pelin nersen bitirgen. Nemese jaygana bakalavırdın diplomu jetkiliksiz bolat kibir jelerde. Yen magistraturan gürük. Onun kuelik bolmasa siz turup söyleye almayız. Yende magistrantların içinde ne gerek? Yende olardan ozup şıgıp, tağı bir odan da ülken dengeylerde söylüğünüz için doktorant bol gereksiz. Doktorluk, kualik bol. Odan da joğar getem deseniz, akademik bol gerek, profesörlük. Ne bol gerek? Adamda sonday, mansap, sonday ne bol gerek? Sonday kolunda kağız boluğu kerek. Sol kağız bolsa gana ol söyleye alat, bolmasa, söyleye almaydı. Yende osunda inersege jetip, sonday dengeyde söylüğü üşün, sonday adamların arasına akikatta jetkizip, kazır ökünüşke oray, kazak jerinde, kazak koğamda bar goy, edebiyetçisi de, jağı medicina okuğanı da, filosofu da, fiziki de, akını da, enşisi de, sayasatkeri de, biznesmeni de, menin oyumşa, dinnin içindeki bir meseleni gelette, menin oyumşa bul, bulay bolu gerek deydi. Senin oyun, ol beyşara senin oyun gana. Sen beyşarasın. Sen hiç kim emessin onday söz aytatın. Sebebi senin oyun, ol adamının oyu. Senin oyun, ol kıska. Allah tağalanın dini, terin, auqımdı, barlık nerse jazılıp koygan ol kağıda ol ereje. Senin oyun onday kağıdan ережені Kuday'dan sözün Kuday'dan kağıdasın özgürtetindey sen hiç kim emessin. Sen hiç kim emessin. Sen bir tamşı iyisi var sudan payda bolğansın. Elsiz edin. Ana o bir dengege jetken kezinde kaltana akşa bitken kezinde mına jerine bir nese tağılgan kezinde koluna bir kağız kuelikke iye bolgan kezinde menin oyum dep şıktın. Sen hiç kim emessin. Dinin jönünde menin oyumşa ol bulay boluu kerek dew jaña zaman zamanımız özgörüp bar jatır soğan say amal etuimiz kerek öytüp aytatın sen hiç kim emessin. Hiç kim emessin. Kim bolmasan ol bolup ket aspandı götürüp turgan joqsun. Bükül adamlarda tamaktandırıp tırgan joksun. Bükül jan januarlarga rizik berip tırgan joksun. Jiğan tergeninin kaltana tığıp jatsın. Soğan karamastan adamlarga aklı yürütkün gelet. Dinde özünün oyuna salgın gelet. Sen hiç kim emessin. Din bol öte taza nerse, taza jolmen kelgen dünye. Sonduktan da din solay kala beruu kerek. Din zamanga, vaqtqa, zamandı da, mekendi de özüne bağındırgan nerse. Bırak, vaqt benen meken dindi bağındır almagan. Yani, bul din 1400 yıl boyu bükül vaqtqa jaramdı bolup kele jatır. 1400 yıl boyu bükül mekenge jaramdı bolup kele jatır. Bırak hiçbir başka yazılgan yeñbek jok, bükül vaqtqa, koğamga, mekenge säkes bolıp kele jatkan. Bizdin atababalarımız şıgargan adet gruptar kazır jaramsız, biz onu ustağımız gelmeydi. Jaramsız adamnın kolunan şağırılgan dünya. Nemese anau kezindegi grektirde, rimderde, ağılşındarda, fransuzlarda şıkkan zañnamalar jıl sayın ausıp jatır. Sebebi ol mekenge, ol vaqtqa jaramsız. Kay mekenge varsa sol mekenge layıktı, sol jerge layıktı zañ jazılat.
Немесе ғасырға, заманға сай уақыт жазылады. Не заңна жазылады. Дін болатын болса, уақытты да, мекенді де өзіне бағындырылған. Енді осы үшін жаңағыдай арнайы орталарда, арнайы жерлерде дін ақиқат айтылуы үшін мансапты, атақты немесе дүниені адам жинауына болады. Мен ақиқатты жеткізем деген ниетпен ғана. Өйткені білесіздер ғой енді. Қаншама бизнесмендер бар. Олардың араларына біз кіре алмаймыз. Олар секілді кейін алмаймыз. Олар секілді үйіміз жоқ, олар секілді көліктеріміз жоқ, олар секілді байлығымыз жоқ. Сондықтан да бізді менсінбейді. Оларға барып ақиқатты айтсаң да олар тыңдамайды. Бірақ араларына керемет костюм шалбар менен, пәлен деген фирманың крокодилдің терісінен тігілген аяқ киім менен, Rolls-Royce сынды машинелер менен көкіректі көтеріп, қолға алтын сағатты тағып кіріп барсаң, сөзің өтеді. Бұл таптық, не дейді? Бұл да ешқандай қоғамнан, бұл дүниеде еш уақытта қалып қалмайды. Бұл санау пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өзі жүрген кезінде арабтардың жағдайында болды. Онан кейінде қалған жоқ. Онан кейінде жалғасып келе жатыр. Бұл қиямет күнге дейін баратын дүние. Сондықтан да ниет ең бастысы тура болуы керек екен. Бірақ енді мен жақсылыққа шақырам, жамандықтан қайтарам деп жүріп, жаңағыдай мынандай абыройға жетіп алайын, мынандай атаққа жетіп алайын деп жүріп, сол атақ пен абыройдың артынан кетіп қалмауда бұғанда кепілдік жоқ. Бұғанда кепілдік жоқ. Сол себепті адам баласы ниетті әрдайым жаңартып жүруі міндетті. Али радиаллаху анхудың атақты сөзін білесіздер. Мен соғыста қылыш сермеп шаршаған жоқпын. Али радиаллаху анху бір соғыста 9 қылышты сындырған. Сондай шайқасқан батыр бір соғыста 9 қылыш қолына сынып кеткен жа. Ұрған кезінде қылыштың өзі сынып кете беретін болған. Сол батыр мен ниетті жаңартып шаршадым деген. Ниетіміз жаңартып алайық иншалла. Жалпы адам баласы ілімді алу бұл оңай емес. Қазақта не дейді? Ілім иінеменен құдық қазғандай дейді. Енді осындай қиыншылықпенен ілімге жетіп алып, одан кейін оны болмашы алдамшы адамдардың қолындағы мал мүлікке, дүниеге айыр бастап жіберу, сатып жіберу бұл өте жаңдай қиын нәрсе болып табылады. Бұл опасыздық болып табылады, Алла сақтасын. Жалпы адамдардың қолындағы нәрседен адам ешқашанда дәм етпеу керек. Дәм ету деген харам нәрсе. Тыйым салынған, дәм етпеу керек. Ананың қолындағы менде болса екен, маған беріп қалам екен, маған ұсынып қалам екен деу бұл харам нәрсе. Адам ешқашан дәм етпеу керек. Бұл не болып табылады? Адам баласы дәм еткен кезінде ол беріле ме, берілмей ме, жете ме, жетпей ме дәм еткен нәрсесіне екі талай, құры абыройын төгеді, және де жағымсыз өзінің дәрежесінен айырылады. Және де бұл жерде Алла Тағалаға емес, әлгі адамға сеніп қалу деген дүние бар. Яғни, осы маған берем екен. Құдайдан, Құдайға үміт етуіміз керек, Құдайдың разылығынан, Құдайдың кеңшілдіген жомарттығынан дәм етуіміз керек. Бірақ адамдардың несінен емес, адамдардың қолынан емес. Енді қысқаша қалды. Бұл тақырыпты аяқтай салайық, иншаалла. Адам баласы ілім иелерін төмендететін, қорлайтын нәрседен аулақ болу керек жалпы. Бір сөзмен айтқан кезінде ілімді де, ілім иелерін де қорлайтын, төмендететін дәрежесін түсіретін нәрселерден адам баласы аулақ болу керек. Ол жаңа дәм ету, ол жаңағы біреудің қолына жұмыс істеу, біреуге жаңағыдай
пәтуаны сатуы деген секілді мына христиандарда көп болған. Ілім иесі, ілім алушы адам бұл өте кіші пейіл болу керек. Кіші пейілдік дегеніміз болатын болса, бұл көрінгеннің алдына бас ие беру емес. Кіші пейілділік деген тәкаппарлық пенен кіші пейілдінің қорлықтың екеуінің ортасында тұратын дүние. Тәкаппарлық пенен қорлықтың ортасында тұратын дүние. Яғни адам тәкаппар болып кетпеу керек. Себебі тәкаппарлық ол тек қана Аллаға жарасады. Тек Алланың сипаты. Тәкаппарлық адамның сипаты емес. Енді адам қор болып та кетпеу керек. Өйткені адам ол құрметті жаратылыс. Екеуінің ортасында ұстау, өз-өзін ұстау керек. Яғни біреу келіп себепсізден себепсіз қорлағысы кеп тұратын болса, адам оны жібермеу керек ешқашан да. Ілімді, дінді, ілімді қорлайын деп тұрған болса, онда ол көрсету керек, айбат шегу керек. Бірақ бұл тәкаппарлық емес. Сүреті тәкаппарлық болып тұрғандай, тұрып көрінгендей, бірақ ол тәкаппарлық емес. Ол қорғаныс, ол батылдық, ол батырлық, ол көрсетіп тұр. Және де енді қорлық деген жа біреу келіп дінді сөгіп жатса, бұны бұл адамды сөгіп жатса, ілім иелерін сөгіп жатса, онда жа мен кіші пейілді екенмін деп жаңа тыңдап, қор болып, сіздікі дұрыс, сіздікі дұрыс, ләппай тақсыр деп шығарып салу емес. Екеуінің ортасында тұратын дүние. Қорлық жаңағыдай күш көрсететін кезде, айбат шегетін кезде көрсету керек, кіші пейіл болатын кезде кіші пейілдікті таныту керек. Үлкендердің алдында таза дұрыс жерде кішіге кішірейі керек, ізет көрсету керек, үлкенге құрмет көрсету керек. Бұл міне кіші пейіл. Екеуінің ортасында болу керек екен. Ілім алған адамда, ілім алып жүрген адамда және де ілім иесі де осындай сипатта болуы керек екен. Бір үлкен ғалым былай деген. Тақуа адамның сипаты кіші пейілділік. Міне осылайша ол тақуалыққа және де жоғарғы биік мағыналарға, атақ абыройға жетеді деген. Кіші пейілділікпен жетеді деген. Енді надан адам болатын болса, оның жағдайы не деген ғажап деген. Не деген ғажап? Яғни ол өз-өзін мен бақыттымын ба, бақытсызмын ба деп ойланып жүреді деген. Осылай ойлануының өзіне деген ғажап деген. Яғни ол жерде ғажап дегенде таңғалу мәселесін айтып жатқан жоқ. Надан адам өз-өзін қалайша мен бақыттымын ба, мен бақытсызмын ба деп ойланады дейді. Ол адам сөзсіз бақытсыз дейді, себебі ол надан. Енді ол мен бақыттымын ба, бақытсызмын ба деп ойланып жүруі бұл бір ғажап нәрсе дейді де, ол ойланбау керек, ол ақиқатында бақытсыз адам дейді. Немесе ол ойлауы мүмкін дейді надан адам. Мен өмірімді бақытты, яғни дұрыс жаңағы жақсы өлімге қол жеткізем ба, әлде қиын өлім сәтіне тап болам ба деп ойланады дейді. Ол міндетті түрде Алла сақтасын қиын жағдайда өмірі. Өлімі де өмірі де қиын жағдайда. Сондықтан да кібірлік бұл Алла Тағаланың сипаты, ол Аллаға ғана тән, одан тақуалық қылып, одан аулақ бол дейді. Яғни бұл жерде надандық пенен кібірлікке салынып кетпе, кібірлік ол Алланың сипаты деген нәрсені айтып жатыр. Имам Абу Ханифа былай деген бұл жөнінде: "Азиму амаимакум ва вассиу акманакум". Мына сәлделеріңді үлкейтіңдер деген. Жеңдеріңді кеңейтіңдер деген. Неліктен бұл сөзді айтты десеңіздер, ол уақытта имам ол уақыттағы адамдардың кейпінде жаңағы барлығы айтыр бастарына не орайтын болған? Сәлде орап жүретін болған. Көпшіліктің өз сәлде орайтын болған. Біз енді қазір мен тақия киіп жатырмыз ғой. Мына муфтияттың тақиясы дейміз. Ойуымнандай. Мынау жай тақия деп киіп аламыз. Мынаны имамдар киіп алады, мынаны жамағат киет дегендей. Дәл сол секілді ол уақытта да барлығы сәлде орап жүретін болған бастарына.
Sol kezinde İmam Abu Hanife ilim iyileri, talip ilimdir, studentler de baytamız ki azirinde. Solarga aytkan, özünün şakirtlerini, ey ana, bastarındağı seldeni ülken kılıp oravalındır, körsün degen. Mınav ilim talep etip jürgen adam. Maqtanı üçün emes, si kürmet üçün. Kürmette üçün, bu ilim talep etip jürgen adam eken koy. Bu şakirt eken, bu ilim iyesi, bunu kürmette üyümüz gerek degen. Jene de ma jenderinde kene itip alındır degen. Ol beynesin. Жаңағы ілім иесінің көрінісін көрсету үшін. Енді имам Абу Ханифаның осындай сөздеріне біз құлақ асуымыз керек екен. Және де имам Абу Ханифаның Әл-Васия деген кітабында оқуымыз керек екен. Бұл кітапта имам Абу Ханифаның Васия деген кітабын бізге өсиет қылып жатыр. Өзі кітаптың аты өсиет деп аталады. Васия. Имам Абу Ханифаның өсиеті деген кітап. Сол кітапты оқуға бізге өсиет етіп жатыр бұл ғалым. Неліктен? Себебі оның ішінде Имам Абу Ханифа өсиеттер жазған. Инша Алла, Алла нәсіп етсе ол кітаптарды оқимыз. Ол кітаптар әлі күнге дейін бар. Баспаға түскен кең таралған кітаптардың бірі. Инша Алла ол кітаптарға да қол жеткіземіз уақытында. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين